Шаршадым, білем, жантая кеткім келеді. Миыңды жеген құрысын бүйткен өлеңі. Күйзеліп тапқан көңілімдегі көрікті ой аузымнан түссе, адыра қала береді. Өлеңі құрсын, таппадым одан ұятты. Жазбай-ақ қойдым, жазғаным енді ұятты. Менсіз де мына ғаламат жырау дүние өзінен өзі жырланып жатқан сияқты. Өткізіп жылдар, өткізіп айлар, бекер күн. Болғансып ақын, мұрнымды несін көтердім. Өлмей-ақ жүр ғой өлең жазбаған адамдар. Өлеңсіз мен де өмірді бірдеңе етермін. Жанды да жансыз көрінген заттан сыр бағып, өлетін болдым өзімнен өзім ұрланып. Шаршадым.